Әкем суицидпен қайтыс болды. Суицидтің үкімін оқыған сайын қатты қиналамын. Жалпы суицид болған адам жәннатқа бара алады ма? Жауап беріңізші дейді. Бұлай, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан, ертең Аллах субхану алдына құзырына барған адам, пенде, артынан келген сауаптарды көреді, амал дәптерінде сауаптарды көреді. Сол кезде, я Раббым Алла, мен мына амалдарды істемеген едім ғой. Қайдан келген амалдар десем, перзенттерің саған истиғфар жасаған, саған дұға жасаған, соған Құран бағыштаған, сол нәрселер келіп тұрады деген дейді. Сол нәрселер келіп тұрады деген дейді. Сол үшін, мәселен, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты, адам өлгеннен кейін артынан үш нәрсе барып тұрады дейді. Соның ең біріншісі әл-валадун салихун яду, яғни дұға жасайтын, ізгі перзент дұға жасайтын болса, соның жасаған дұғасы барып тұрады дейді. Демек, сіздің жасаған дұғаларыңыз суицидпен қайтқан атаңызға барады. Демек, сіз оған дұға жасайтын болсаңыз, иншалла, Аллах субханаху тағала қалайтын болса, ешқандай азапты көрместен иншалла жәннатқа кіреді иншалла. Жалпы мұсылман адамның барлығы түбінде жәннатқа кіреді. Кез келген мұсылман адам түбінде жәннатқа кіреді. Ешқандай талас жоқ. Кез келген мұсылман адам мәңгі бақи толықсыздықта қалып кетпейді. Бірақ сіз дұға жасайтын болсаңыз, ол кісінің иншалла жасаған күнәлары кешіріледі.